Ол лирикалық әндермен тыңдарманның жүрегін дір еткізген сазгер. Ол өз өлеңдеріне оқырманын ғашық еткен ақын. Ол көрермендері қайталап көретін пьесалар тудырған драматур. Ал аударма саласындағы орасан еңбегі өз алдына бір төбе. Тәуелсіз платиналы Тарлан сыйлығының лауреаты, Парасат орденінің, Түркі поэзиясы халықаралық фестивалінің, Ильяс Жансүгіров атындағы сыйлықтың иегері Исраил Сапарбай биыл 80 жаста. Ендеше мерейтой иесін жарқын жүздесудің төріне шақырдым келеді. Аға, қош келдіңіз. Келіңіз. Рахмет, рахмет. Қош келдіңіз. 80-ші көктеміңіз құтты болсын аға. Апырай, мен бұл күнге қалай жеткем, өтіптау талай жаз бен талай көктем деп, өзіңіз жырлағаныңыздай. 80-ге тез келіп қойдыңыз ба? 80 деген бұлай қараса шеңгір ғой. Таудың ең биік тұсы дейді ғой. Осындай жасқа алып келген бірінші Аллаға мен де бір рахмет. Әке шешеме рахмет. Соның қазақ қыздарына рахмет. Бір сәт назарларыңызды құрметті көрермен экранға аударғым келеді. Исраил Сапарбай, ақын, сазгер, драматург. Аққуарман атты тұңғыш авторлық еңбегі 1976 жылы Жалын баспасында жарық көрген. Аталмыш кітапша арқылы жазушылар одағының мүшелігіне қабылданыпты. Ал әнге мәтін жазу жолында әуелі өзге композиторлардың сазын сөзбен көркемдеп, кейін өзде әуен шығара бастайды. Мәселен, ол ең алғаш Сүгірәлі Сапаралиевтің Жұлдызым атты музыкалық шығармасын өлеңмен өрнектеген. Бұл кезде ақынның 30-дан асқан кезі. Исраил Сапарбай драматургия мен шетелдік қаламгерлердің туындыларын аударуға 40 жастан асқан шағында қадам басқан. Ауылдан келген ару кейіпкеріміздің ең бірінші сахналық қойылымы. Аталған спектакль кезінде Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрында 13 жыл бойы үзбей көрермен назарына ұсынылған. Ал әуелі өзбек тіліндегі туындыларды тәржімалаудан бастаған ол кейін Пушкин мен Есениннің еңбектерін қазақ тілінде сөйлетті. Исраил аға, барлығын есіңізге салдық па қазір осы сюжет арқылы? Есіме түсіп отыр, иә. Құдайға шүкір, жағы кештер өткіздік, ел жұрттың алдында ортасында болды. Қазақ қайда болса мен де сонда болды. Сондықтан да жастартып та жасқа келтіріп жатқан осы мен шығармашылым, жа өзің айтқандай. Ән, драматургия, өлең. Мен негізгі аманатымды, мен қызметімді сол ғой жаным. Осын көте дейін солай. Бүгін студиямызда Темірхан аға келіп отыр. Аға, қош келдіңіз. Енді таныстықтарыңыздан бастасақ, Исраил ағамыздың шығармашылығындағы өзіңізге ұнайтын бір ерекшеліктерге тоқталсақ. Біздің әдеби ортаға Исраил ағамыз кеш келді. Кешірек келді, бірақ бірден біздің қатарымызға қосылды. Біздің алдымыздағы қатардан гөрі ол бізге жақын болды, өйткені келген уақыттары тұспа-тұс болды. Бұл кісінің ең басты ерекшелігі еңбекқорлығында. Аса еңбекқор адам. Біреулер сарқылып қалады, біреулер ішіп кетеді, біреулер дүниенің соңынан кетеді. Ал бұл кісі сол творчествоның, нағыз творчествоның адамы. Мәселен, өлең жинақтары дейтін 30-дан асып кеткен болу керек, есек, иә? 30-дан асып кеткен болу керек, ал 70-ден астам ән жазған. 150 әнге мәтін жазған. Оның кейін қаншама пьесаларға, мәселен, Сыған серенадасы, Әмір Темір, тағы да басқа да көптеген шығармалары бар, пьесалары бар. Ол бір адамның өміріне тіпті артықты өде болады. Сонда еңбек еткен адамға мен өз басым тәнтім. Құрметті көрермендер, біздің ортамызда Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, Дәстүр этнографиялық журналының бас редакторы, белгілі ақын Қасымхан ағамызда келіп отыр. Қасымхан аға, қош келдіңіз. Ал алғашқы таныстығыңызды еске түсіріңізші. Исраил ағамызды мен мектептің қабырғасында, сонау Бабай Қорған жақта, шығармалары арқылы, ауыл жақта, әрине, әрине, өлеңдерінің барлығы, бұл кісінің өлеңдері лениншіл жас сол кездегі, мынау республикалық әсер, мынау Жалын журналынан бір топтамасын оқыдым. Әрбір өлеңі, мынау өлеңге ғашық бала үшін, өлеңге әдебиетке іңкәр боз бала үшін, мектеп оқушылары үшін Исраил ағамыздың өлеңдері бізге қатты әсер еткен. Біздің тұстастарымызға, біздің жаңағы үзеңгілестеріміз Исраил ағаны айналып өте алмайтындай үлкен ақын. Мен мысалы әлі күнге дейін сол мектепте жүргенде оқыған Исраил ағамның өлеңдерін әлі күнге дейін жатқа білемін. Жатқа білесіз, есіңізге түсіріңізші. Мысалы, мен Жұпар жеңешем отыр, бірақ оқи салайын. Керемет, керемет ғаламат өлеңдерін біз ана бозбалалау кезімізде, өз атымыздан да оқып жіберген кезіміз болған қыздарға.
Жыламашы жаным, мен сені көргенде жыласын деп пем, кеудемде жүр ғой брасыл көктем, қараспандарды қақырата сөгіп, найзағай мейлі құласын көктен мертігіп қыран, шемен жүректен шертіліп бірән, сонда да жаным сері көңілдің, сері көңілдің сертін ұқтырам, мұңайғаның не, мына өзім барда, арқында жарқы мінезім барда деп. Енді осылай төгіліп тұрған өлең прическасына дейін, суретіне дейін әлі көз алдында тұр. Анандай өлең, мынандай өлең Төлеген Айбергеновтен кейін маған қатты әсер еткен ақын Исраил Сапарбай. Содан соң бұл кісінің мен кейін Шымкентте өзін танысуға қатты құштар болдым. Кейін Шымкентте бұл кісі Насиреддин Сералиев, Олег Постников, Қарауылбек Қазиев сияқты керемет ақындар. Жазушылар, солар бір әдеби үлкен орта болды, сол ортада Қазақстан Жазушылар Одағының сонда кеңесшісі болды ағамыз. Әр әні, әннің өзі бір сондай керемет сенсация болып бір сондай қоғамда. Есігімді ашып, келіп тұрмедің дейтін. Сағыныш сазы. Соның біз ең алғашқы өзінің аузынан өзі шығарған сәттен бастап, көшеде бірге ілесіп жүріп айттық. Несін жастырамын жолымда? Сағыныш сазы деген әннің өзі. Мен сол кезде мынау оңтүстік қазақстан облыс газетінде жұмыс істеп жүргенмін. Сосын жаз кезінде маған енді жаңағы жолдама, мына ыстық көлге барып жөнді. Өзі келіп тұрған жолдама болғаннан кейін оны қалай ол? Жазда демалу керек. Сол жаңағы жолдаманы алып қойып, енді дайындалып жатқам. Сосын бір күні бір жағы мынау біздің Төлеби ауданы деген аудан бар. Мына кісінің жағы ауыл ел жағы болып келеді біздің үйдегі жеңгенің. Сонда бір Жарылқасын Боранбаев деген ақын бауырымыз бар. Сол айтты шеке мысалы жағы енді газет көлемдері шығып тұрады. Мына демалыс күні болғаннан кейін мына тауға барып бір тойды көріп қайтайық деді. Жарайды мен өзім басқарамын дедім. Өзім асаба боламын дедім. Сөйтіп тұрған бір уақытта жалпы той өз қызы батыр. Сосын бір қыз микрофонға шықты дағын жағы ән айтты. Қоңыры дөңгелек көзді бәрі дейін бе, тосты көзді кәм тана көз қыз екен. Сол әнді ұнады, шын мәнде өзді енді жүрі шырап қалдым. Мә, қазақ қыздарының қан, бәрі сұлу ғой. Оның үстінде жаңағы әнді ән екен. Мына қызға бір әнші болатын болса, әндер үйретім керек деп жүрмін ғой енді. Сосын былай той біткеннен кейін, мына Жарылқасын жаңағы тойды атқардық, таңғы 5-ке дейін болады ауылдың тойы. Иә, иә. 5-ке дейін тосылмайды ғой, сонан кейін 5-ті алтыда тұрып жай шай ішіп, сол тойдан неден дастарханнан шығып автобусқа отырдық. Бір топ барғанбыз ғой. Сол арада жаңағы қыз қасымда не болған, ақ қасымызға келіп отырыңызшы деп отырдық. Таң алтында ғой. Түнмен ұйқы жоқ. Сөйтсем жаңағы жатақханаға бардық. Жатақханаға барып, сонан кейін барып сөйтсем, сонда бір үш жүлішеде оқиды екен. Жаңа қыз. Қызымыз иә. Сонан кейін барып тұрып, ана енді ана шынымен де сөйлесіп келді, әңгімелесіп келді. Ана мен айттым, ана әнің жақсы екен. Ауылда оқисың? Жоқ, мен осы ауылдамын. Жаңағы ауылда, бірақ дегенмен де жаңағы қалада оқып жатырмын деді. Соны жатақхана шығарып салдым дағым. Сосын өзі аға, бізде жатақхана бар деді. Таныс өлеңдер оқы, сіз бізге керек адамсыз деп түйіп жатыр ғой. Кездесу өткіземіз деген. Жарайды дедім. Енді бір екі күннен кейін мен енді ыстық көлге жүруім керек. Иә. Сосын бір апта ыстық көлге бардым. Таң алдында барсам, сағат 5-6-ларда барып боярым. Ыстық көлде бір ары жақ екен, бір мөлдіреп тұрған бір өлең жазыла ма деп отырмын ғой енді. Таң қалып әсерленуге. Сөйтсем ары жақтан бір қыз бері қарап жүріп жатыр. Мә, мынау Пушкиннің русалкасы ғой дедім. Пушкиннің періштесі ғой деп. Маған сондай ой келді да, таң алдында кім қоямын? Бері қарап түсіп жатыр, тура маған қарап. Сосын бір аңтаң қалып деп сөйтсем, мен біздің бірге автобусты бірге барам, татардың келінше екен. Күйеу, ойбай, мен сені русалка, Пушкиннің русалкасы деп қалсам дедім. Сол екінші әсер етті. Ол кетті. Мен ана күннің шығуын күтіп отырмын. Иә. Жаңағы арғы шеттен, көлдің арғы беттен бір керемет таңғы рауандап бір күн шығып келді. Сол кезде сарт ете қалды жаңағы. Ана Табия деген қызымыз. Сол таңғы сіздерге өтірік маған үшін жаңа бірінші рет ана музыка бар, ана әсер етті, сол арада өзінен өзі ән туды. Өзінен өзі ән туды. Сосын ішімнен мен нота білмеймін. Сосын ішімнен қайталадым, бір апта ыстық көлді жайында қалдым. Сосын тура бір 500 метрді жүгіріп барып өзім бөлмеме бардым. Бірден сөзін жаздым. Есігімді ашып, еріп кіргелі, сен бола бақыт, келіп тұрмеді, деп өзіне өзі кетті сызып, әнде сөзде туды. Сонан кейін барып тұрып, болды, бітті дедім. Ана қарындасымнан бар, мен қыздан бар, сүйінші сұрауым керек. Ол кезде Шолпан ата менен Шымкентте самолет жүреді. Барымдан билет алдымдан қайтып кеттім. Ыстық көл жайына қалды.
Sonsan barıp süйүнүштүрөн акын. Мине сенин ана әниң не, сенин әсеринен мисалы мына ән туды. Сен сенбейді ғой. Жоны кен бірақта бәрі студенттердің бәрі жағы мен жиналып аға өлеңді оқиын үшін мына ән жаңа туыпты. Деп мен бір ана әлеттен кез көзім жұмбай айтам ғой. Оны мына сөйтсем жағы аты қайырмасында тәбия деп бар тұғын. Аға деді, мынау сіз көзіңіз жұмып ән мен алып отырсыз. Мен сіз айтып отқан кезде тәбия дегенге жұрттың бәрі студенттердің бәрі маған қарап отыр. Мен ұялып қысылып отырмын. Жас қыз ғой енді. Сосын онда қалай етеміз? Соны өзгерту болмас па екен дейді. Мен өзгертеміз жарай дедім да жаған. Анау тәбиям менің дегенді өзгерттім. Әне тәбиям менің әриям менің деген сияқты сонда да. Сосын барып ан кетті жан жаққа тарап кетті. Соны Мәскеуге дейін бардым. Қараптан қарап популяр ән болып кетті, ойламаған жерде. Сирайлаға есіңізде ме? Кешірім сұраймын. Иә. Осыны сол тәбиямен бірге таңертең самолеттің астында ана Ордабасы қонақ үйінен темір жолға қарай кетіп бара жатып, тәбияның 5-6 подружкасы құрбыларымен бірге осы әнді айттық. Сонда ол кездегі нұсқасы сол тәбиям менің деп айтылатын. Бірақ тәбия өзі тұрмысқа шығамын, мынау иә, мынау маған болмайды деп жылап, бірақ 20 жылдан кейін ұялам тәбия. Білесіздер ме? 20 жылдан кейін Сырайлаға бір жақтан звондаған. Мына әннің қайырмасын Бекер аға ауыстырған екен менің атымнан деп. А, өз айта ма? Иә. Жоқ, соны кезде бір жылдан кейін отырғанда бәрі лақты. Сонда ана қызға жылады, аға, мен неге мынаны өзгерт дедім? Мен елдің аузына жүретінмін деп. Осындай кезде айтылмағанда қай кезде айтылады? Жоқ. Жеңшем біледі, жеңшем біледі. Ешекеңнің өзі әзір біраз жасқа келіп қалды. Енді жас көрінгенмен де, шаш ағарғанмен де бәрібір жас, жаны жас адам. Бұл кісінің лирикалық жаңа махаббат туралы әндерінде үкіде үлбіреген сезім бар. Бай сезім тағы да. Таусылмайтын. Әр уақытта да кәдімгі тек жарып шығып сол сезім қай өлеңінде де жаныңа шуақ құятын, жаныңды тебірентетін, ыстық қаныңды ыстатын сондай бір сезімнің бай сезімнің қазынасы бұл кісі. Бұл кісімен Печи дейтін Қатанқорағай жерінде жерде жаттық демалып, мынау жотада екен, төменге қарап жотаға шығып таңертең қарасаң аппақ бұлттар кәдімгі жаңағы ыси бастағанда жайлап көтеріліп бара жатады. Сол дәл жаңағы өтіп бара жатады бір ақ шатырлар сияқты. Сонда жатырмыз, бір күні әңгімелесейін деп әңгіме айттым. Әңгімеге әрине қосылды, бұл кісі жауап берді. Оның кейін бір кезде шат шәлекей ашуланды. Неге? Өзінен өзі. Ойбай, не болып қалды деп. Бұл кісі енді былай сабырлы адам емес дегенмен не болып қалды деп сөйтсем. Ана үндемей жатқан кезімізде бір әуен келген екен. Бұл кісі нота білмейді. Әуен келген екен, әуенді жаңағы айтып, аңылдап, ішінен пісіріп, сөйтіп жатқан кезінде мен әңгімеге айтып, әңгімені бұзып жібергем. Шаш шелеген дейді, қай қайдағын сен болмайтын жерде әңгіме айтатын не деп, маған соншалық тиісіп, мен әлі күнге дейін ыңғайсызданам мәселе. Осы сол әңгімеден айырылып қалдың ба, қалған жоқ па, артынан сұрай алған да жоқпын. Сұрасаңызшы енді қазір. Енді сұрап отырмын мен. Шығып кетті ғой ол. А, келмеді ме қайтып? Келмейді ғой. Оралмады ма? Дегеннен шығады. Темірхан бір рет ренжіпті, бір рет ыңғайсызда қалыпты, бір әннің жоғалып кетуімен. А біз қаншама әннің сондай бір сөйлеп қалып, ұрыс естіп, 100 рет шығады. 100 рет? Мысалы бір өзің бір рет па? Көңілің бір қуанып, бір нәрсені айтып, бірге ортақтасың келеді ғой. Сол кезде кейде от жаңағыдай тарс кетеді да. Бұтшытың шығарады. Сөйлемей қалай. Сөйлемейді ме сөйтіп жаңағыдай ұрсады. Сөйінген уже оған қарай алмайсың, жолай алмайсың. Сонымен өз тіршілігіңмен кетесің. Содан кейін кім бірінші кешірім сұрайды аға? Кешірім болмайды ғой. Неге? Кешірім менен ғой. Жаңа пұлшап ұшып кетеді ғой. Кешірім сізден. Жүріп жүріп өзім сөйлеймін ғой қайтадан. Ал бірақ ол шығарма ұшып кеткен. Кешірім сұрауға болар, ол көп болған екен, қайсы бірін кешіреді мүмкін. Аққу арман, жүрегіме ұя салған қарлығаш, ғашықтың тілі, бармақтай бақ. Міне осы жинақтарыңыздың ішінде өзіңізге бір ерекше ұмытылмас әсер сыйлаған, сыйлап келе жатқан туындыға тоқталыңызшы. Құдайға шүкір, Темкенді айтты ғой, 30-дан аса кітап бердім. Соның ішінде
Мен өзім олайтын, маған ұнайтын. Таза лирикадан тұратын ғашықтың тілі деген кітап. Республика сарайында 3-ші мерт бір кеше өткізген кезде, мынау жас үшін бір 3 қыз жүгіріп келеді. Соңынан толы мына бетін өтейін деп көлікке. Күшім не болып қалды? Аға, мына кешіңіз керемет өтті. Бірақ деді мына ортамызда қызымыз ол 3 ай бойы ауырып қалды. Сіздің мына ғашықтың тілі деген кітабыңызды жастанып жатып, соң оқып жазып кетті дейді. Сөйтсем мынау поэзияның өлеңнің бар ғой, ембейтін қасиеті бар екен. Сол поэзияңызбен сусында жастар өте көп. Мен қазір экранға назар аударғым келеді, аға, қараңыздар. Бала ұшам ымыртта өшіп жанған. Бір тал гүлім қара жер төсін жарған. Жазға ілескен көктемім күзгіласып, көз алдымда барады көшіп жалған. Күрең шай күн нұрымен бапталғандай, ақ білек ай нұрымен апталғандай, кесеге қайта-қайта қол созасың, бір дауа жүрегіңе тапқан жандай. Көңілі таза бұлақтан, көкірегі жарық сұрақтан, айналып сүзе толғанып, кеткен де жақын сұрақтан. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайрандаған, қыз өсе елдің көркі деген сөзін, қапсыз қалай айтқан қайран бабам. Екі өмір жоқ, бірақ өмір бар менде, екі жер жоқ, бір ғана жер бар менде. Жер жүрегі алды десе жарақат, елден бұрын жүгіремі жәрдемге. Балалық шағыңыз еске түсіп отырған шығар, аға. Бала Исраил қандай болды? Мен 2 жасымда аяқ қолым салып қойған, білмеймін не екенін. 6 жасымда асты ойнап, сақамы қорғасын, сақам тандырымнан көлге шоққа түсіп кетім. 2 аяғым бірде күйіп қалған, тамыры үзіліп кеткен ғой. Соның бәрі маған енді мүгедек болып қаларым мені кім білсін енді. Бірақ менің анам соны қалай жазды, ана жаңа палиатр дейді ғой, медицина, содан жазған анам. Анамда бір құдірет, демек мендегі мына ақындық, мына рухани дүние анамнан шыққан екен, нағашы жұртымнан шыққан екен. Ал әкем енді анамның айтуы бойынша керемет ұста болған екен. Бір ауылды ұсталықпенен мәскеуісімен асырып отырар едім, сол ауылы қиын жылдырды. Сондықтан да құдайға шүкір енді тек жерден енді бұл өкініш қой, дегенмен иә, дегенмен бала кезде арман көп болды ғой, барлығы орындалды деп айта аласыз ба? Менің тағдырым аса бір анау жаңағы бұлтқа қап қону, тауға шығу ондай болған жоқ менің үшін. Өйткені мына тіршілік деген болды. 8 құса көтерген анам 4-теу шетінеп кеткен, 4 баламен қалған анам 30-ында жесір қалған, нан жоқтығын. Таңертең кетеді ауылда ғой, орақ орады ғой, таңертең кетіп кешке іңірде қайтып келеді, сонда масақты алып келеді, етегіне ме жаулығын тұр. Сол масақты жағдайтам, сосын қуырмаш жасайды. Соны кейде көбісін бригадир ұстап алса, анау Мәскеу керек нәрсе, сен немене жаңағы алдың деп төгіп тастайды екен. Сонда бір күн енді 4 бала күтіп отырамын, қаңыр іңірде апамыз келеді, бір деталь ғой бұл енді айтып отырғанда, үшеуміз шұрылдап тұр. Сосын бірақ та келді, ана алаша бір қолдан тоқыған үйде кішкентай жатаған үй ғой, соны шашып кеп жіберді. Сонда бүкіл үйдің несін бар алашаң, ана құрмаш ал кеп қолымызбен терін тілімізбен жалаймыз, сөйтіп төртеуміз төр жаққа жағып, соны табы тауыса алмаймын, бірақ та төртеуміз төрт жаққа ұстап барады екенбіз кешке қарай. Қазіргі балдар қуыршақпен өседі ғой, мен құрмашпен өсегенмін. Қазір қандай арманыңыз бар, аға? Қазір енді армансыз адам болмайды деген ән бар ғой, содан айтып отқан болу керек енді. Бірақ енді арман дегеніңіз ол енді екінің бірін айта бермейтін, ол ішкі сенің мақсатың, ішкі болмысың. Ол арман меніңше тірі кезде ол таусылмайды, бірақ оны ішкі дүние ол. Осы ортамызда арманай әніңізді орындайтын Нұрлан Сағынаев келіп отыр, қош келдіңіз. Енді сіз ағамен тығыз байланыстасыз, ағадан жалпы ән алу оңай ма? 2003 жылы мен бір оқу орнына түсе алмай қалдым да, саяхатқа келіп, ол кезде саяхат бұзылмай тұрған кез, соған келіп бір пирожки жеп алайын деп кірсем, Исраил аға отыр, ол кезде шашы ұзын тағы да. Саяхаттың ішінде қойдың басын асып сататын, қойдың басын мұжып отырды. Мен көрші толға отырдым да, бір шын шай алып, жаңа пирожкимен жеп отырмын, шіркін ағайым мына кісімен қалай танысса болады екен. Өзім өнерге жаным жақын болды сол бала күнінен. Сонымен Исраил аға кетті, мен бертін келе мына Жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясына түстім. Сол кезде таныспадыңыз сонда, иә? Таныспадым мен ол кезде. 2009-2010 жылдары біз уже 3-4 курс өзіміздің жаңа өнердің кішкене иісі мұрнымызға келген. Ол кезде Исраил ағамына жазушылар одағына бір кездесу келді. Сол кезде менің ұстазым профессор Дариға Тұранқұлқызы бір композиция жасады осы кісінің өлеңдерінен. Исраил ағаның жаңағы поэзияларының арасында біз ән айтамыз.
Сол Исайлаға өз бала сенің дауысың жақсы екен ғой. Менің мынау жақсы әндерім бар. Осыны орындап көрсең деп, екеміз кішкене сөзге келіп, жақынырақ сөйлесіп, ең бірінші Исайлағадан алған әнім ол Наурызым деген ән. Сөзі де әні де осы Исайлағанікі. Соны орындап беріп едім. Ағаға ұнады, енді мына әнімді айтып көр деп, сол Арманай деген әнін берді. Дәл қазір біз онда көрерменнің назарына осы сіздің орындауыңыздағы Арманай әнін ұсынғымыз келеді. Ортамызда Марат аға отыр. Марат аға, енді біз поэзиясына тоқталып жатырмыз, мақалаларына тоқталсақ. Публицистика деп жатырсыз ғой. Осы жағында да Есекеңнің өзіндік қолтаңбасы, ең кереметі Есекеңнің бұл әділдікке, адалдыққа құштарлығы ғой. Бұл Есекеңнің басында жағымпаздық, жақсаттану, болмайтын жерге алақан соға берушілік сияқты
ондай қасиет жоқ. Қарапайым азаматтық келбетіменен, азаматтық ұстанымменен ондай нәрселерге жүгірмейді. Және соңсы арқылы Есекең өзінің тұлғасын дараландырып, биіктендіре береді. Маған ерекше қатты әсер еткені осыдан 2 жыл бұрын мына жарық көрген өзінің Ойтұмар дейтін кітабы. Сол кітабы тұрып тұрған философия ғой. Ойтұмар іс жүзінде бұл мемлекеттік емес халықаралық сыйлықтар берсе де жаңағы артық болмайтын керемет туынды шығарма. Қазақ драматургиясының шедевріне айналған Сыған серенадасы, Қыз мұңы, Махаббат мейрамы, Ауылдан келген ару, Абай Тоғжан сынды қойылымдарыңыз туралы сөз қозғамай кету мүмкін емес. Театрға арнап туынды жазудың машақаты мен рахатын білгіміз келеді. Драматургия деген жанрды мен кейін келдім. Алматыға келіп болғаннан кейін, Алматыға 83-ші толып келдік. Ең бірінші мына бір пәтерде тұрдым. Қазақ кейуана кісі 70-тен асып кеткен, жалғыз өзі тұрады. Өзің бар трагедия өзі жасап алған адам. Е балашы, е немере, е шөбере жоқ, жалғыздан қалдым. Жөсем оқуға келмей ме? Жас кезден сені бастарың өтті ғой мысалы. Ой, мен танысым ба? Біреу ректор, біреу ректор орын бастым. Деп содан не керек? Жаңа қыздарды алдап, есіндер бит, жөсе ана жігіттерге қойына салған ғой. Содан айналып келген кезде, енді біреу енді аула қайта алмайды. Екіқабат болып қалған ғой, көтеріп қалған. Оны енді оны айтпас еді. Ана мына ортаға құмар екен. Демалыс күндері екеуміз мереке жасаймыз үйде. Ана алып келем, арақ шарабын да алып келем деген енді әңгімеңіз айтыңызшы. Мен мына пәтер жалдым. Сонда жылап тұрып айтқаны бар. Мен қақып басым, мен Құдайдың қарғысы сұраған. Мен қарахан басым отырмын. Сонда мен қанша қыздың қазақ қызының есін жағы. Түбіне жеттім мінекей. Сон мен ана алданың қарғысы бол. Деген кезде маған үшін мен де ертеңі сол үйден шығып кетіп көрінгім келді. Содан мынау ауылдан келген ару деген сол пьеса, сол өлеңі жазылған пьеса сонда шықты. Мынау жаңа жастар театрында бердім. Сол екен барып тұрып 13 жыл 14-15 қатарынан қойылды. Одан кейін барып тұрып ары қарай жаңа Әмір Темірді тарихи драма шықты сол екен. Сосын барып тұрып жаңа Сыған серенада шықты мысалы. О да бір ұзақ тарих. Оны енді айтып та жүрмін. Оны бар ғой, мүмкін қазір ортаға шығатын қонақпен бірге айтарсыз. Вот сол дұрыс болатын жаңа. Қазақтың Изольдасын ортаға шақырғым келіп отыр. Шынар Жанысбекова, белгілі актриса. Келіңіз, Шынар ханым. Көрінетіңіз, келіңіз. Саламатсыздар ма? Аллаға саламатсыз ба? Жасыңыз құтты болсын. Рахмет. Келіңіз, көрінетіңіз. Ал, еске түсіріңіз. Енді Сыған серенадасы біздің театрымыздағы ең көрерменді көп жинайтын, міне 18 жыл болды. 18 жыл болды. Аншлагпен жүріп келе жатқан спектакль. Көрермендер бұл спектакльге өз аяғымен келеді. Өзінің бір магиясы бар дейміз ба? Халық соншалықты жақсы көреді. Бір көрген адам тіпті көре береді. Бізге 20 рет көрдік. Дегенде жаңа көрермендеріміз бар. Расында да Изольда сіздің паспортыңыз, е? Иә, театр көрермендері ой Изольда деп, жаңағы Изольда келді деп, Қазақстанды аралаймыз ғой сонда. Ой Изольда келді деп танып жатады әрине. Ерекше бір өзіңізге ұнайтын жері қай жер? Мүмкін бір сол шығармадан, иә. Оқып бересің. Аха. Ғажабекен аңызың, өтелді аздап қарызың, бұлбұл құстай киелі сені делің сүйеді, шығармайды есінен, қалдырмайды көшінен, үйткені ән арманың, үйткені ән несібең. Сен арқалысың, әруақтысың, жан біткеннің дарханысың, әнмен жанды жылатасың, әнмен жанды жұбатасың, ұлылықты ұлықтайсың, сұлулықты ұнатасың. Сенде намыс та, жігер де жетеді, тулаған қаның бар, тұлпардай бабың бар, күн туса басыңа, мойы ма, жасы ма, жігіт болсаң, дейді. Қандай күшті, керемет, аға. Есімхан ағамызға кезек берсек деп отырмыз, назарларыңызды сюжетке аударғым келеді. Бұл драматург ретінде мен Семей театрында бір спектаклін қойып сонымен таныстым. Бұл драматург болғанда өзі ізденпаз драматург. Көмінәкі шығармалары, бізге театрға тапсырған пьесалары, көмінәкі толған юморға, толған проблемаға, толған бір қақтығыстарға жақын жүреді.
Енді қақтығыс сүспесі болмайды ол. А ол кісінің пьесасы сол қақтығыспен бірге бір ар жағында айтылмайтын лирика жүреді. Ар жағында бір айтылмайтын бір жылылықты тартып тұратын бір мінез тұрады. Бұл өзі мінезді адам. Ашуланса төңкеріп жібереді. Сыған сырына түстейтін пьесасы жүріп жатыр. Алдыңыздағы пақыр мен қойғанмын осыдан 12 жыл бұрын. 12 жылда Әуезов театрының сахнасында түспей жүріп келе жатыр. Қаншама поколение адамдар бар. Сондықтан бұл кісі міне драматургтығы, оның ізденбаздығы және шығармаларының жастың ұзақтығы ол оның құндылығына байланысты. Сондықтан бұл кісі сол айтарым ол драматург әлі де бергеннен беретісі бар жігіттер десек соның бірі осы кісі болады. Береке ханым отыр, енді сіздерде біраз жылдар болды тығыз байланыстасыздар, шығармашылық байланыста. Қыздар университетінде жұмыс істеп жүрдім ол кезде. Алтынай Оразбековна деген деканымыз бар еді. Сол кісі менен екеуміз бір еңлік деген театр, студенттер театрын құрдық. Сол уақытта енді драматургтер көп, жастар да көп, бірақ ағаға біздің бастыруымыздың бір себебі болды. Біріншіден бұл қыздар университеті, екіншіден қазақ қызының образын ағадан артық соңдаған ешкім жоқ өзі. Негізі ақындардың бәрі ән жазады ғой, ғашықтық туралы махаббат, қыз тақырыбы ол қай ақында да болса да бар. Бірақ осылардан алған ерекшеліктің бір дүние бар. Бұл қазақ қызының үлкен келбетіменен образын ішкі мазмұнын түгел сомдап берген бірден бір бірегей ақын. Сондықтан осы қазақтың табиғатын, қазақ қызының табиғатын бір білсе осы кісі біледі ғой деп, содан кейін сол ағаға көмек сұрадық. Ағаның драмаларында мынадай бір ерекшелік бар. Ағада төгілген әдемі өлең бар, әдемі сөз бар. Әрі ол ықласпенен өріліп келгенде тыңдарманын талғайды. Ағаның бір өлеңін мүмкін оқып кетсем артық болмас. Омай ана деген өлеңі, суретіңе қарап. Есімді алса, қайтемін мына сурет. Кім кешірмек, ақынның күнәсін көп. Уызынан жарыған үр қызымен омай ана бойында ұнасым көп. Омай ана ұрығы бар ма қазір? Мен ғана емес. Көруге Алла дәзір. Бөз ішінде құмығып қанша бәден, көз ішінде қаншама жарнама жүр. Жарнамаға жаның қас бұл ақынның, тұнжырын ай, тұнжырын мұна түннің. Айға салған адасқақ сонарымай қыш жолымен қай жаққа шұбатылдың. Ағаның өзі айтады, бұл ақын деген екі дүние елшісі деп. Сондықтан бүгісі сол бүгінгі дүниенің проблемаларын үлкен терең ойланыспен үлкен толғаныстар береді. Мықты афоризмдері бар шығармалардың ішінде. Кейін осы афоризмдердің бәрі менше жиналады, зерттеледі. Рахмет, Береке ханым, түсінді ойыңызға. Керемет. Аға, бүгін мен сізге біраз тосын сый дайындадық. Тамашалайық. Sa tengan
Ага, өмір кітабыңыздың ең басты парақтары ол әрине Жұпар апа екеуіңіздің өсіріп отырған ол қыз немерелеріңіз. Бүгін міне біз студиямызға ол қыздарыңызды шақырдық, немерелеріңізді шақырдық. Ұлыңыз Еркебұлан отыр осында. Енді біз шығармашылыққа өте көп тоқталдық. Әріптестері, достары, інілері, әншілер келіп өнер көрсетті. Еркебұлан, біз ағаның қандай әке екенін білгіміз келеді. Енді мен ең кіші бала ретінде болған соң, атым Еркебұлан. Сол себепті жастайымнан мен Ерке ретінде болған екен. Шешем де, папам да. Қатты бір ашуланғанда, қалай өкпеген үшін білдіретін еді? Енді қатты енді сөз айтпаушы еді. Қол тигізбейтін де. Қол тигізбеген, еш уақытта? Еш уақытта, қол тигізбеген. Енді, білмеймін, бір сөздер табатын, қатты тиетін. Сол бір-екі сөз айтса, оны лезде түсініп, түсінеміз ғой. Дауысының тембрінен, тонынан түсініп қоятын шығарсың, иә? Әрине. Енді, ағаның лирикалық өлеңдері өте көп қой, Жанар ханым. Сіздерді қалай еркелететін еді? Жаңа Тамара сізге арналған өлеңін осы жерде шырқап берді. Не деген керемет, не деген әдемі сөздер. Рахмет. Мен өте ризамын. Осындай дүниеде, осындай әкем бар үшін, осындай анам. Естіп, бүгінгі күнге жеткенімізге, осылай әр адамның арманы өмірдің бір деңгейіне келген кезде бала, шаға, немеренің қасында артынан келе жатқан көрген арман, сондықтан мен өте қуаныштымын. Осы жерде кішкентай қыздар отыр біздің немерелеріңіз. Иә. Yeah. Дарина, қателеспесем, иә, Назым және Еркеайым. Иә. Yeah. Әрқайсыңды әртүрлі еркелетеді екен, иә, аталарың. Дарина, қалай еркелетеді сені атаң? Құлыным, жаным, әрқашан қалың қалай деп сұрайды. Оның қасында маған әрқашан қызық болады. Ол мені құшақтайды. Иә. Апа мен атамның үйіне барғанда, мен біріншіден ылғида атамның кабинетіне кіріп, кітапханасына барам. Ылғида кітаптар алам атамнан. Егер де дүкенге барып, бір кітапты таба алмасам, оны ылғида атамның кітапханасынан таба алам. Мен өмірімде ешқашанда атамның ашуланғанын көрмедім. Бізді ылғида еркелетіп жүреді, сүйіп, құшақтап, мені алтын қызым деп айтады. Алтын қызым дей ма? Золотушкам деп айтады. Золотушкаңыз сіздің, е? Иә. Менің ойымша атам мені ерекше бір жақсы көреді, ерекше еркелетеді. Немерең үлкен ау деймін? Жоқ, одан үлкені бар. Одан үлкені бар ма? Ол бар. Ол бар. Ол Америкада оқып жатыр ғой. 3-4 жыл болса онда оқып жатыр. Бұлай енді ондай мен қазір көріп тұрамыз. Енді сағынамын шын мәнінде. Алыста жүргеннен кейін одан сайын сағынасың. Қатты сағынып отырсыз ғой деймін аға. Қатты сағынамын да. Қатты сағынып отырсаңыз онда тағы да бір тосын сыйымыз бар сізге. Экранға назар аударыңыз. Сонау Якутиядан және Америкадан арнайы құттықтау жаздық. Ассалаумағалейкум, құрметті алматылықтар. Исраил Құда. Бүгін біз сонау Сібірдегі ең суық жер Якутиядан сәлем жолдаймыз. Сіздей сирек кездесетін талантты тума ақынға берік денсаулық, қажымас қайрат, шығармашылық табыс тілеймін. Біз үшін отбасымыздың мотиваторы, шабыттандыратын жұлдызымыз болып келеді. Ата, апам екеуіңіз ұзақ жасаңыз, арамызда көп жүріңіз. Біз сізді әрқашанда үлгі тұтамыз. Америкадан Майами қаласынан жалынды сәлем. Ата, сізді мерейтойыңызбен құттықтаймын. Сізбен апама зор денсаулық тілеймін. Аман болып, Алла қаласа шөберелерге жетіңіздер. Негізі осы хабарымызды ұйымдастыруға үлкен ұйытқы болып көмектескен ол Жұпар апамыз. Ол сөз жоқ, иә. Шын айту керек. Апа күліп отыра береді екен. Бүгінгі кеште апа өзі сөйледіңіз бе, сөйлемедіңіз бе? Сөйлеп пе деп емес, бір көсіліп енді сіз айтыңызшы әңгімені. Адамды Құдай қосады дейді ғой. Екі адамды.
Егер ол бір-бірін тоқтырып жатса, олар бақытты өмір сүреді. Шынман өз айтатын, мен сенің ең үлкен балаңмын. Сол ол уақытында мен оны не алмадым, түсінбедім, түсінгім келмеді. Әртүрлі нелерді айттым, кейбір жерде болады ғой енді. Кешік келеді, қонбай келеді. Сол кезде қазір баласы ұқсап ұрсайын десем, сүмірейіп кеп тұрады. Содан кейін қалай ұрсасың? Жаныма шит қайтадан. Өлең үшін, ән үшін. Өлең үшін жүрмін мен. Біреуге ғашық болсам, сол өлең жазу үшін ғашық боламын деп айтады. Сен оған қызғанба деді. Содан кейін мен барлық жаңа айтып отырмын, қаншама оқиды. Қаншама өз жұмыс істейді мысалы. Шығармашылығына келгенде қарайды кешке таман. Түннің біреу ағына дейін отырады, жұмыс істеп жүрген кезде. Ал сүйткен адамнан мен қалай бір басқа бір нәрсені сұраймын. Сондықтан мына осы балалардың тәрбиесі, шаруашылық, осылардың барлық жағдайын, бәрін өзім көтердім. Екінші орынға қойған бізді. Жанияны, бала шағаны, бұл бірінші шығармашылық, екінші жанұя, сен, содан кейін барып. Деп айтқан. Енді сіз еш уақытта өнерге қызғанған жоқсыз ба? Қызғанбадым. Алдында қызғанған болған шығар. Мен қызғанғанда сол жаңағы өлеңдерін оқимын кейде. Енді өлеңді оқып, мен де біліп жүрейін, екеуміз бірге соны талқылаймыз деп жүрсем, бұл өлеңін өте қызғанады екен. Қызғанғанда ұялады, наверное, сол жаңағы махаббат туралы жазып атқанда. Соны жасырын оқимын да, өзім бір түрлі боламын. Сонда бұл біреуді іздеп жүр. Бұл кімді іздеп жүр сонда? Біз қайда қалдық деп. Оны сөйтіп сұрады мен. Сонда айтқаны, бұл әлем, өлең әлемі. Ол жаңа шығармашылық. Оның басқа жаққа кетіп қаласың. Оны өлеңді жазу үшін бәрін ұмытасың. Содан кейін барып есіңді жиясың деген сияқты өз түсіндіріп айтқаннан кейін. Соның бәріне енді біз тілеуші болдық. Өзімнен бастап осы балдарымның бәрі немерелеріме деймін тілеуші. Сұрайлы үшін, өзім үшін. Бұлардың бәрін осылай тәрбиеледім, себебі ақынның, атақты адамның балалары тентек болып жүрмеу керек. Ақын, атақты адамның жұбайы жаман-жұман жүрмеу керек. Ішерде өзін абайлап жүру керек деген сияқты жаңағы өзімді пәс ұстап, алдына шығып сөйлеп кетіп, сөйлегім келсе де сөйлеместен осы кісіге қарап жүрмін. Бұл жайбасар, мен тез адаммын. Мысалы, бір-бірімізді кездесіп жүрген кезімізде, бойдақ кезімізде. Мен бұдан бұрын барып қалам ғой. Қанша кешігіп барам, мен барып қалған кейін бір сағаттан кейін келеді ғой. Бұл мен осыңға дейін сондай кезіне алады. Мен мысалы киініп дайын тұрамын, тойға барамын. Бұл жағдайда керісінше ғой негізі, иә? Тойға барған дайындалып тұрамын. Бұл содан кейін барып шығады ғой, бір жарты сағаттан кейін. Оның ішінде жаңа ашуланасың, да бір нәрсе істейсің, қайтадан жазыласың. Амал жоқ. А енді сіздің отбасыңызға бақ береке тілейміз. Қандай керемет ұйып отырған отбасы. Енді хабарымызды әдемі тосын сыймен аяқтағымыз келеді. Осы ұл қыздарыңыз сізге бір музыкалық нөмір дайындады. Иә, тамашалайық. Сахна төріне шығыңыздар. Bye.
Мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Көңілі көк пен жердің арасындай еліңізге береріңіз мол болсын. Хабарымыздың атынан өзіңізге шапан жапсақ деп отырмыз. Қабыл алыңыз. Мынау үшінші жер көрінді ғой. Иә.